Армысыздар, құрметті жанкүйерлер. Қазақстанның екінші лигасындағы кезекті ойында назарларыңызға ұсынамыз. Қайсар жас командасы Оқжетпесті қабылдайды. Қызылорда қаласындағы Ғани Мұратбаев атындағы стадион екінші лиганың кезекті ойына допты әуелете көтерген әлдеқайда тиімді. Бірақ қақпаны көздеді қазір. Айып алаңында міне күтпеген жерден енді жоқ, басқа тұстан, міне қараңыздар, басқа тұстан допты ойға қосу керек. Сержан Димитров жақсы пас шығарып отыр. Қандай мүмкіндік еді бұл? Қапталдағы төреші қарайды. Қайсар командасы алыстан да соққы жасауға болады негізі. Бірақ пас ойнауда тамаша мүмкіндік бар. Командасының қақпашысы допты ойынға қосады. Міне қиыс бұрыштан енді бұл жақтан да негізі гол соғып болуы мүмкін, егер доп мына жерде жеткенде. Ал қазір айып алаңы сыртынан соққы, қақпашы өз орнында. Қауіп шабуыл тағы көрейік міне. Жақсылап соққы жасауға мүмкіндік туғызды бұл жерде. Капитанның Бекзат Құрманбекұлына мүмкіндік жасап берді. Бекзат та соққы жасады, бірақ ал бірінші турды негізі жақсы бастаған Таразды қонақта жеңіп кеткен еді. Шындық енді бірінші таймда. Қауіпті жағдай, қақпашы қайтарды. Міне қауіпті сәт, қазір Елисей көтеріп отыр. Бекзат допты алыстатты, бірақ Оқжетпес шабуылы алыстан соққы, өте керемет соққы. Елисей бұрыштама беру керек. Қаназыр қандай соққы. Оқжетпес өз мүмкіндігін жіберді. Енді Қайсар. Қайсарда бар ма сондай мүмкіндік? Жоқ. Төреш қырғы, Бақтыбай. Бақтыбайда сары қағаз бар сияқты еді ғой, иә? Демек, екінші сары қағаз ба? Жоқ. Иә, дәл солай, екінші сары қағаз. Бір сөз айтып кеткен сияқты ғой төрешіге, Бақтыбай. Гаршулов, өте күшті соққы. Қараңыздаршы. Дайындап алтта мығым соққы. Қақпаны тура көздеді негізі. Нұрмат. Жоқ. Төреші матчты аяқтап отыр. Сол күйі қос команда гол соға алмады, тең тарқасып отыр. 0-0. Қайсар үшін бұл жаман емес әрине. Қайсар үшін жаман емес. Бір ұпай алып қалды тағы да фавориттен.